Полициядан кек алу үшін ішкі істер органдарының ғимаратын жарып жібермек болған Мәлік Тілеулин 8 жылын абақтыда өткізіп, жақында бостандыққа шықты. Сыбайластары әлі де қапаста. Ол радикализм вирусын жұқтырып, жардың шетінде жүргендерге ой салу мақсатында осы сұхбатқа келісті. Дүрліктірдік кезінде. Бүгінде енді көбісі, шыны керек, кішкене шоши қарайды ғой жаңағы сақалдыларға, болмаса жаңағы орамал тартқандарға. Кесіріміз тиді, оны жасыратыны жоқ. Ол тұрмысы тәуір отбасында дүниеге келді. Әкесі әкімдікте, кеденде қызмет етті, анасы мұғалім. Өзінің мамандығы заңгер, тіпті Б корпусына тест тапсырып, сотқа жұмысқа да қабылданған. Бірақ заңға қызмет ету тағұт деп табалаған таныстарының ықпалымен жұмысын тастап, отбасынан алыстайды. Есесіне радикалды ой мен қылмыстық пиғылдың төңірегінде топтасқандар шетелдегі содырларға жақын болуды қалайды. Араласып жүрген балдар айтады: «Сен жұмыс істеп жүрген жерің дұрыс емес, сенің исламың қабыл емес, сен мұсылман емессің, бауырым, сен үшін жанымыз ашиды», — деп. Сондай түсінікте болғаннан кейін мен де жұмыстан шығып кеттім, документтерімді алып. Ол кезде Афганистан бар еді, Палестинасы бар, сондай видеолар көреміз. Міне, джихад дейді, қасиетті соғыс дейді, көмектесу бізге парыз дейді. Осындай түсінікте жүрген кезде енді елден шығу керек қой қайтып та. Сол кезде бір екі рет әрекеттеніп көрдік елден, сөйтсек, бізді шығармайды екен. Қазіргі бұл Сирияға уағыздаушылардың негізгі мақсаты да осы: бүкіл қоғамымызды құрдымға жіберіп, қоғамнан адамдарды, тұлғаны ұзақтатып, өзіне жақындатып, кейін енді шарасыз қалғаннан кейін ең соңғы фәтуасында адамдарды елден бездіріп, үлкен оттың ортасына апарып тастауы бұл өте оңай нәрсе. 5, 4, 3, 2, 1, штурм, штурм! 2011-де Ақтөбе облысында сойқан салмақ болған лаңкестер тұтқындалып жатты. Мәліктің ортасы әлгілерді танитын еді. Солар үшін кек қайтарудың жоспарын құрады. Бұлар нысанаға ішкі істер департаментін алады. Тлеулин Малик был в составе группы приверженцев нетрадиционного ислама. Да, они попытались совершить террористический акт, но в свое время была пресечена группа. Вовлекая молодежь, они передают им знания искаженные. Зачастую они используют термины. В итоге он отказывается от общения с родственниками, бросает прежнюю работу и полностью уходит в русло нетрадиционного ислама. При этом не обращается за помощью к официальным источникам. Танитын жігіттерді ұстап атты. Нағыз Алланың дұшпаны қазір Ақтөбеде солар болып тұр деген сияқты оймен біздер сол жерге шабуыл жасаймыз деп жоспарладық. Жарылғыш заттарды біздер интернеттен көріп, өзімізше қолдан сынақтан өткізіп, сөйтіп жүрдік. Обрез деген енді қалада табуға болады ғой, қылмыстық әлеммен байланыссаң болды, өзі табыла береді. Иман, күпір мәселесінде мына билік басындағыларға көзқарасымыз, осы жерден біздер қателестік. Мамырдың мамыражай кеші еді. Ұйымдасқан қылмыстық топ мүшелері Жасұлан Аббасов, Арман Құшанов және Мәлік Тілеулин соңғы дайындықтарын пысықтауға жиналады. Бірақ қолдан жасалған жарылғыш заттың тетігін басып үлгермеді, білектеріне кісен салынды. Діни экстремистік ұйымдардың ең бірінші мына отбасы құндылығына үлкен қауіп қатері зор. Мемлекет отбасыдан құралғандықтан, біз отбасыларға берер кеңесіміз: мына бала мен ата ананың арасындағы байланысты үзбеу. Қазір көптеген отбасыларда балаларында ұялы телефон болады, интернетке шығуға жағдай бар. Сол үшін бұл балалардың кімдермен хабарламаларды ауыстырып жатқанын білу қажет. Сот айғақ заттарды жіті тергеді. Бұл үштіктің сыртқы күштермен байланысы болмай шықты. Бірақ бомба жасап, құзырлы орган өкілдеріне шабуыл ұйымдастырмақ болғандары дәлелденді, өздері де мойындады. Нәтижесінде ұйымдасқан топ жетекшісі Аббасов 11 жылға сотталып, қатаң режимдегі колонияға қамалды. Құшанов пен Тілеулин 8 жылдан жаза арқалады. Адамның негізі, сенімі, ақидасы дұрыс болса, ол өзіміздің мына Матуруди Дүниетанымына сай, қазақы дүниетанымына сай, бәрі де дұрыс болады. Білім алу керек. Ол тек қана діни білім емес, ол зайырлы да білім алу керек. Қазақта айтады ғой: жақсы болу 3 күнде, 3 жылда, жаман болу бір күнде деп. Елге қызмет етуге барымызды саламыз. Мәліктің жалғыз бауыры да діни экстремистік материал таратамын деп заң қырына ілікті. Ағайындылар қазір бостандықта. Ата-ана ақылын тыңдамай қисық кеткендер үшін өкінеді. Тәртіптерін түрме түзеп, санасын теологтар емдеуде. Мәлік жар жағасында жүргендер әлі де ойланар деген үмітте.